Медицина қызметкерлерінің күніне орай облыстық спорттық спартакиада өтті. Жарысқа 5 аудан, 2 қаладан келген 200-ге жуық дәрігерлер мен сала мамандары қатысты. Келесі бейне материалда толығырақ. Бұл жолы дәрігерлер ақ қалатын спорттық киімдерге ауыстырды. Волейбол, шағын футболдан өзара жарысып, бір мезгіл спорт залда бас қосты. Бұған дейін қалалық спартакиада 31 мамырда өткізген болатынбыз. Сол қалалық спартакиада қорытындысы бойынша ең жақсы ойыншылардан құрама командалардың арасында облыстық спартакиада өткізіп жатыр. Жыл сайын осы спорттың қатысушылар саны артып келе жатыр медицина қызметкерлері арасында. Яғни біздің медицина қызметкерлері тек қана адамды емдеп қана емес, сонымен қатар салауатты өмір салтын насихаттау бағытында да өздерін сондай жағы спорттық жағынан да өз қырларын көрсетіп жатыр. Сайыста ерлер арасындағы волейболдан Ақтау қаласының құрамасы топ жарды. Спортта серік еткен команда мүшелері шаһардағы түрлі медицина мекемелерінен жиналған. Мәселен, Нұржан Спанов радиологиялық бақылау зертханасында қызмет етеді. Жарыс деген өте жоғары деңгейде өтті. Бүкіл райондар болды, жаңа өзен қаласы және мына Ақтау қаласын біздер шықтық. Ақтау қаласынан осы ойында біздер деген бірінші орын алып отырмыз. Тағы да қаладан алдық, енді облыстан алдық. Айтып кететін жақсы-жақсы ойнаған балалар бар. Өте жақсы деңгейде ойнады. Балалардың бәрі бір ауыздан, бір қолдан. Ең үлкені 53-те, ең жасы деген 24-те. Командам. Шағын футболдан да ақтаулықтар үздік шықты. Ақтық кезеңде пенальтиден бір ұпаймен есе жіберген мұнайлықтар да ерекше қуанышты. Екінші орын иелендік. Ақтық мәре финалдық ойында облыстық ауруханамен кездескен болатынбыз. Есеп тең аяқталып, по пенальти бойынша екінші орын алып қалдық. Облыстық аурухана бірінші орын алған болатын. Осындай шаралар көбейе берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Спорт әр қашан денсаулық кепілі болып табылады. Сол сияқты біздер дәрігерлер спортты қолдауға дайынбыз. Осылайша сайыс жеңімпаздарына кубок пен медальдар тапсырылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай спартакиада келесі жылда болады және тек спорттың екі түрінен ғана емес, басқа да түрлері қосылады. Әйгерім Ашықбаева, Саламат Қайыпов, Каспий Ақпарат.